9-шы ақпан күні оңтүстік кореялық Пхенчханда қысқы олимпиада ойындары салтанатты түрде ашылады. Немістің Deutsche Welle басылымы осыған орай сандармен көмкерілген фоторепортаж дайындапты. Алғашқы олимпиада ойындары 1924 жылы француздың Шамони қаласында өткізілді. Бірақ халықаралық олимпиада комитеті олимпиада мәртебесін жарыс өткен соң ғана берді. Әубасында бұл сайыс қысқы спорт түрлерінің аптасы деп аталды. Жалпы корей тілінде Пхенчхан сөзі бейбітшілік пен гүлдену деген мағынаға ие. Бұл әдемі сөз олимпиада ұранына сұранып ақтыр. Қазір мұнда 9940 адам тұрады. Дәл осылай аталатын округ тұрғындарының саны 43700-ден асады. Пхенчхандағы олимпиада стадионы 2018 жылғы қысқы олимпиада ойындарына арнап салыныпты. Бұл жерде 35000 көрермен қысқы олимпиада ойындары мен қысқы паралимпиада ойындарының ашылу және жабылу салтанатын тамашалай алады. Әлемнің әр түкпірінен келген сайыскерлер спорттың 15 түрінен сайысады. Олардың басым бөлігі шаңғы, биатлон, тау шаңғысы мен хоккей секілді бұрыннан келе жатқан дәстүрлі жарыс түрлері. Хок олимпиада 2018 бағдарламасына жарыстың 6 түрін қосты. Олар коньки жарысынан масс старт, сноуборд пен бикэйр, тау шаңғысынан командалық сайыстар мен кёрлингтен дабл микс. Пхенчханда шамамен 3000 атлет олимпиада медалін сарапқа салады. Әзірге олимпиада жарыстарына билеттер баяу сатылуда деп жазады Deutsche Welle. 1 миллион кіру билетінің тек 30% ғана өтіпті. Әзірге корейлердің Пхенчхандағы қысқы олимпиада ойындарына қызығушылығы нашар. Өйткені тұрғындар үшін билет бағасы мен спорт ареналарының маңындағы қонақ үйлердің жамбас пұлы тым қымбат. Олимпиадада бағын сынайтын Корей спортшылары бірін-бірі түсіне алар емес. Солтүстік және оңтүстік Кореяның біріккен олимпиада құрамасы хоккейшілерінің бірге жаттығуына тілдегі айырмашылық кедергі жасап отыр. Лента.ру-дың жазуынша екі елдің хоккейшілері түрлі терминологияны пайдаланады. Әрі хоккейдегі әдіс тәсілдердің де мағынасы түрліше екен. Осы қиындықты шешу үшін оңтүстік кореялық хоккей федерациясының басшылығы арнайы сөздік құрастырыпты. Мұнда солтүстік кореялық терминдердің ағылшын тілінде қалай дыбысталатыны берілген. Осылайша ұйымдастырушылар оңтүстік кореялық команданың жаттықтырушысы канадалық Сары Мюри мен солтүстік кореялық спортшылар өзара жақсы түсінісуін көздеп отыр. Australian Open сайысында жеңіске жеткен Роджер Федерер жасы 36-дан асса да, бауырынан жараған аттай әрқашан бабында болуының құпиясы неде екенін жария етті. BBC телеарнасына берген сұхбатында ол бұған жастың кедергі еместігін айтады. Ірі турнирлерде талай рет топ жарған Федерер теннис спортының өлшемі бойынша егде теннисші саналады. Дегенмен Кен Розуэлл одан бір жас үлкен кезінде Australian Open сайысын ұтып алған еді. Белгілі бір тәртіпке бағынып, нақты нәрсені мақсат тұтқанда ғана көздегеніңе жетуге болады. Бірақ бұл үшін барлығын егжей-тегжейлі пысықтап, уақытында әрекет ету керек. Болашақта биік белестен көрініп жатсам, мұның бәрі осындай ниетке байланысты. Дейді швейцариялық теннисші. Федерердің әріптестері де оның шеберлігіне тәнті болып, мақтауын асырды. Формула 1 жарысының кезеңі Финляндияда өткізілуі ғажап емес. Финдік автоспорт федерациясы мұны теріске шығармайды. Жарыстың ресми сайтында атқарушы директор Чейз Кэридің Данияға сапармен барғаны жарияланыпты. Лайберти тек Копенгаген ғана емес, күллі Скандинавияны өз нарығы ретінде қарастырады деген оның сөзіне сенсек, Финляндия MotoGP чемпионатынан кейін Формула 1 кезеңін өткізуден де үміттене алады. Хельсинкидегі Кюми Ринг автодромында гран-при өткізуге әбден болады. Бұл жер Хельсинкиден алыс емес, ал Санкт-Петербургтен 2 сағаттық жер. Копенгаген гран-приін ұйымдастырсақ, бразистің басын қайыруға болады. Бірақ мұның бәріне жан-жақты талдау жасау керек. Дейді Фин автоспорт федерациясының басшысы Юхани Пакари. 2019 жылы Кюми Рингте алғаш рет MotoGP кезең өткізіледі. Бұл жарыс ұйымдастыру мәселесіндегі түйткілді тұстарды шешіп, логистиканы реттеуге де мүмкіндік береді. Дегенмен Формула 1 жарысы секілді қымбат шараны өткізуді көп мамандар ақшаны босқа рәсуа қылу деп санайды.